туған жерім өзі геология. Мынау Жезған төңірегінде бұрын Северный поселкесі болған, қазір Сатпаев ауылы. Сол жерде 4 месторождение бар. Итауыз деген, Сароба, Қарашошақ, сосын жаңағы Қыпшақбай деген. Сол жер асты байлық жерде дүниеге келгем. Сол жерде дүниеге өсіп, өніп шыққан адаммын. Геологический поселкта туып, осы геологтардың жұмысын, көзімізді ашқаннан геологтардың жұмысы, сол әкемді буровой істетіп, бурильщик болып. Сол әкем жолын қойын деп, өзі қызық қой, өзі бурение деген, геология деген. Сол себепте енді арнайы оқуын оқып, мынау Жезған горный техникум болған. Сонда 88 жылы бітіріп, ол уақытта направление дейді ғой, направлениемен мынау қазір Көкшетау облысы, Щучинск қаласында североказахстанский экспедиция болған. Сол направление сол жаққа келдім. Сол жаққа жұмыс жолын сол жерден бастап, сол жақтан ол уақытта әскер бар ғой, борышымыз. 2 жыл борышымды бітіріп келгеннен кейін, өтеп келгеннен кейін, сол Жезғанға қайтып кеп, Жезған геологоразведочный экспедиция дейді. Сол жерге 90 жылы келіп, сол 90 жылы помощник машиниста буровой установки болып, жұмысқа тәмамдап тұрып, одан әрі қарата машинист болдым. Ол уақытта ЗИФ-тар ғой, ЗИФ 1200, ЗИФ 650 деген станоктар болды, соларда да машинист болып жұмыс істеп. Сол 92 жылдан бастап буровой мастерге ауыстырып, буровой мастер болдым. Содан бері енді буровой мастер әр салада, әр подземкада істедім мастер болып. Осы жер бетінде сол компаниялар ауысып жатыр ғой қазір. Осы уақытқа дейін қазір буровой мастер болып жұмыс істеп жүрмін. Енді барлау жұмысы қиын болғанда жұмыстың жеңілі жоқ қой. Жұмыстың жеңілі жоқ. Бұрғылау болғаннан кейін колонковый бурение, отбором керна дейді. Анау жер асты қыртысын біз тексеріп отырамыз, залеждар қалай жатыр, қандай руда бар, қандай месторождениеде, қандай мощность жаңағы рудаларын. Соның бәрін тексеру үшін жаңағыдай қателеспей қыртысын соны алып шығып, жаңағы колонковый съемный керноприемник дейді, двойной колонковый. Сол керінді алып шығып, сол геологтарға өткізу. Точно несін білу, глубинасын отсекать етіп отыру керек. Сол қанша бұрғыладың, сонша ешқандай қателеспеу керек. Сол қиындықта болады. Сосын енді жер қыртысы болғасын, ол неше түрлі кездеседі ғой жер бетінде. Анау бұрғылап процесс болған уақыттарда жер бәрі қатты емес, бос жерлері болады. Бос жер болғаннан кейін ол құлай бастайды. Құлай бастағаннан кейін жаңағы оны жаңа бұрғылап атқан буровой штангілеріміз қыса бастайды. Қысқаннан кейін жаңағы бурениеміз жүрмейді. Сол себепте жаңағыдай неше түрлі химиогенттерді қолданамыз. Сол енді раствор жасайды, жаңағы полимерный раствор дейді. Жаңағы химиогенттерін полимерный раствор жасап, жаңағы скважинаны стенкалары дейді, қабырғаларын укрепить етіп, сол уақыттарда қиындау болады. Сол әр нәрсе, әр жердің түрлі ғой жер қыртыстары. Сондықтан жақсы жерлері болады, жақсы бұрғылап, жақсы өтетіндер. Жақсы қиын жерлері болады. Ең бірінші бастап бұрғылаған кезде жаңағы құм дейді, балас кездесуі мүмкін. Сол моменттері қиындау болады. Бурениеға қиын келеді. Ал енді қызық дейтін қызық деген енді біз геологоразведка болғасын бір жерде ғана тұрмаймыз ғой. Жер аралаймыз, басқа қалаларға, басқа облыстарға барып, сол енді қызығы сол, елмен жер көреміз, ел көреміз. Қазір менде өз буровой станогымда 10 адам болып жұмыс істейміз. 10 адам ішінде енді біз бригада дейді ғой, бір буровой станоктың ішіне жаңағы 4 машинист буровой установкаға кіреді, 4 помощник машинисті, содан 2 буровой мастеріміз, вахтамен 15 күннен істейміз. Сосын водительдер болады, ол да бригадаға кіреді, водитель водовозки дейді, жаңағы технический су тасып, жаңағы промывочный жидкостьқа су тасып беретін жаңағы водительдер. Қарлас-құрласпыз, бәріміз жаңағыдай енді далада тұрғасын бір вагонда тұрамыз, жилой вагон дейді ғой. Сосын столовойымыз бөлек, столовойда поварларымыз бар, тамағымыз істеп береді уақытымен. Сол 12 сағаттан жұмыс істейді, түнгісімен, күндізгісімен болып. Ортасында обеді бар, 1 сағат 20 минут, 1 сағат 10 минут, 1 сағат 20 минут сол обедтерін ішеді.
сол 15 күннен 12 сағаттан жұмыс істейді. Мынау Совет үкіметі құлап, СССР құлағаннан кейін шынымен біз геологияда безотрывно жұмыс істедік. Мынау үлкен жаңа айттым ғой, Жезқазған экспедициясы істедім деп бастап. Сол уақытта, сол жаңа құлдыраған уақытта үлкен экспедиция бірақ бригада қалып, солай жұмыс істедік. Сол енді ол уақытта тұрбамыз да жетпей қалды. Жаңа айттық қой, полимерный растворда болмай қалды. Сондай қиын жағдайлар болды. Халық осы бәрі солай қиын жағдайға түсті ғой, сол халықта да, магазинде де ештеңе болмай сол. Сол уақытта да жұмыстан айырылмай сол жұмысымызды істеп, сол істедік. Қазіргі ол уақытта енді ол уақытымен салыстырғанда жер мен көктей. Ол уақытта мына жаңа буровой тепляк дейді, буровой жаңағы установканың ішінде 2 буржуйка тұрады. Көмір әкеп береді, қысты күні 2 буржуйкамен 2 жаңа помощниктер, машинистер оттың жағып, жылынады. Қазіргі заманда қазір бәрі дизельный станциясы бар, тоғы жанып тұр, обогревательдері жаңағыдай пушка дейді, сондай қойып қойған. Қазір ол от жағу деген тек қана бурениемен ғана занимается етеді. Сосын андай-мындай сынып қалған жағдай болса, оған сервистер бар. Өзі ремонтный сервистер бар. Ремонтный сервистер келіп жұмыс істеп береді. Подрядный жаңағыда организациялар. Басынан бастап кісек беретін 90-шы жылдан бастап. Біраз өзгеріс бар. Өте жақсы. Мынау Евростандарт дейді ғой, Евростандартқа сол тамамда шамалы таянып келе жатырмыз. Жақсы. Күннен күнге, жаңа айтып отырмын, күннен күнге өсіп келе жатқанымыз, өркендеп келе жатқанымыз жаңа көрініп тұр. Бізде жақсы условия бәрі жақсы болып келе жатыр. Барлаусыз шын жаңа орын ашылмайды. Жаңағы ең рентабельный, бұрғылап, керінді алып шығып, жерге көргеннен кейін барып, анализін алғаннан кейін барып, месторождение ашады ғой. Онсыз мынау біздің міндетіміз бұрғылап, керінді айттым ғой, алдында айтып өттім. Құрамында метр, қандай метрде, қанша метрде, қалай жатыр сол структурасы, породасын қалай жатқан бәрін бізге геологтарға алып беру. Сол геологтар описаниясын жасап, қай жерде қандай мощность бар, содан химлабораторияға беріп, солар қандай содержание бар месторождениеде, соны анықтап береді. Сосын әрі қарата экономистердің жұмысы ғой, қанша содержаниесі, қандай металл бар ішінде, сол әрі қарата экономистер сол подсчет жасап береді. Сосын әрі қарата рентабельный ма, нерентабельный ма месторождение ашуға подсчет запаса дейді. Подсчет запасадан кейін уже решение принимать етіледі ғой. Жезқазғанда Дүйсенбай деген участок бар. Сол жерде жақсы қазір разработка жасадық, біраз бурение жасадық. Данный момент қазір геологический описание лабораториялар сол ответтерін күтіп отыр. Егер ол әрі қарата перспектива болса, сол әрі қарата бұрғылау жұмыстарын әрі қарата жалғастырамыз. И сол месторождение алдағы өмірде ашылады деп ойлаймын. Қазіргі таңда енді барлау өсіп келе жатыр, сұраныс бар. Қазір бізге де специалистер жетіспей жатыр, енді буровой мастерлерге енді жас специалистер келіп жатыр. Сонда да біз айтып отырмыз ғой, өсіп өніп келе жатырмыз. Қазіргі таңда 9 бригада бар, 9 буровой установка. Енді біздің компания тағы да алдағы мақсат қойып отыр, тағы да көбейтеміз буровой установканы. Сондықтан жас мамандар керек, мастер болып, оқу бітіріп келген мамандар керек. Біз енді демалыс уақытымызда көбінесе өзенге шығып жаз уақыттарында балық аулап дейді ғой, ауылдар бар, соларға ауылдарға барып қайтамыз. Балаларымды қыдыртып қайтам. Алла тағала берген 4 балам бар, 2 қыз, 2 ұлым, немерем бар қазір. Кішкентай өсіп жатыр. 97-ші жылы үйленгем. Жамал кешірек деп дейді ғой, 30-ға тақап. Ештеңеден құр қалып жатқан жоқпыз енді. Алла тағала өсіп келе жатыр балалар. Қызым медакадемиядан бітірді, Қарағандыдан. Қазір енді кішкентаймен үйінде отыр. Ұлым Алла амандық болса енді келер жылы 22-ші жылы бітіреді. Ақтөбеде юридический. Енді ол екеуі енді мектепте оқиды. Мен жолымда енді анау кіші жолым бар.
қазір 6-шы класста оқиды. Сол жалғастыра ма деп ойлаймын. Өйткені соны ыңғайы болады ғой әр нәрсеге. Сол мен жұмысыма сол ыңғайы келе ме деп, сол радиокардиологқа. Сол үмітім бар да, сол кіші жылымда. Өз жолымды басып, ізімді басып, әрі жалғастыра ма деп. Армансыз адам болмайды ғой. Арман деген енді балаларым бір үй болып кетсе, қазақ елінің аузыма толтырып айтатындай бір шаңырақ болса деп ойлаймын. Сол арман. Әр адамның арманы болады дейді ғой. Айтады ғой, жұмысың ауыр болса да, біреудің арманы, жұмыссыздың арманы дейді. Балаларын тентек болғанымен, баласы жоқтың арманы дейді ол. Үйің тар болғанымен, үйі жоқтың арманы дейді. Сондықтан армансыз адам болмайды. Сонда да жаңағы мен арманым, жаңағы балаларым аман есен жаңағыдай. Бір шаңырақ болып кетсе, үй болса, қазіргі таңда солай. Өте өзім әркім үшін сүйем. Өйткені мынау 15 күннен жаңағы вақтымен жұмыс істейміз дедім ғой жаңа. Өзі демалысқа келгенде 4-5 күннен кейін өзі қайтып далаға қарата тартады. Өзі үйреніп қалған адамбыз ғой өзі далаға. Сондықтан өзі үйде отыра алмайтын жанбыз. Бір телевизорға қарап бүйтіп отыра алмайды екен. Осы уақытқа дейін әлі ертең күнде не болатын, зейнетке шыққанда әрі қарата жалғастыра береміз деп ойлаймыз. Қалай болатын? Осы қазағымыз барлауға әлі үлесімді қосып, жастарға өз тәрбиемді беріп, опыт дейді ғой жаңағы. Сол жұмыс опытты передавать етіп жаңағыдай. Күшім барса, күш жеткенше жұмысымызды істей берейік.